Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті мамандары жергілікті оқу орындарымен меморандумға отыруда. Басты мақсат заң және құқық саласында оқып жатқан студенттерді жұмысқа тарту. Осындай іс-шара бүгін жергілікті оқу орындарының бірінде болды. Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің бастығы Арман Оразалиев мәліметкендей, салада маман жетіспеушілік бар. Сол себепті заң және құқық саласы бойынша жоғары оқу орындарын бітіргелі отырған болашақ мамандарды еңбекке тарту өте маңызды. Бұл жұмыстықпен күресудің тиімді тәсілі және департамент тарапынан полиция қызметкерлеріне қолайлы жағдай жасалатынын ескерген жөн. Отбасылы болса, әр мүшесіне 40 мың теңгеден ай сайын төлем төленіп, қызметтік баспанамен де қамтамасыз етіледі. Бұдан бөлек зейнет демалысына ерте шығуға да мүмкіндік бар. Нәтиже болады, біз осы биыл көрем. Бізде жалпы 10% қазір бос орындарымыз бар. Жалпы орындарды айтатын болсам, 10% жетіспейтін жағдай. Енді қазір осы жұмысты жүргізгеннен кейін, мамыр айында оқу біткеннен кейін қабылдау жұмыстарды жүргіземіз. Бірақ алдын ала наурыз айынан бастап қазір қабылдайтын осы документтерді қабылдауға біз дайынбыз. Жоғарғы оқу орнының оқытушылық құрамы және студенттермен бас қосу барысында бүгінгі кездесудің басты мақсаты түсіндірілді. Және білім ордасымен өзара екі жақты меморандумға қол қойылып, полиция департаменті тарапынан алғысхаттар мен медальдар табыс етілді. Бұл кездесуді асыға күттім. Яғни мен алдағы уақытта полиция департаментіне жұмысқа тұруға жұмысқа тұру ең басты борышым. Бұл кездесу алдағы жастардың құмар ойындармен, қылмыстармен айналыспауына үлкен септігін тигізеді. Алдағы уақытта департаментте арнайы бос орындар жәрмеңкесі ұйымдастырылады деп жоспарлануда. Және студенттерге болашақ жұмыс орнында машықтан өтуге де жағдай жасалған. Ал жоғарғы оқу орындарында мұндай кездесулер алдағы уақытта тағы да ұйымдастырылмақ. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.